Қуандық Мұхамеджан, 456 группа. Жүрек аускультациясы. Жүрек аускультациясы шусыз тыныштық жағдайларында жасалынады, және де ең алдымен науқасқа түсіндіреміз, және де науқастан рұқсат аламыз. Жүрек аускультациясы 5 нүктесі бойынша жүргізіледі. Ең бірінші нүктесі митральды қақпақшасы. Митральды қақпақшасын тыңдау үшін біз ең бірінші жүрек түрткісінің пальпация арқылы тауып алуымыз қажет. Жүрек түрткісін пальпация арқылы тапқаннан кейін жүрек түрткісі, бұл жерде жүрек түрткісінің ауданы 2 саусаққа бірдей берілгендіктен 2 квадрат сантиметр болып келеді. Биіктігі күші, серпімділігі орташа. Тыңдау кезінде бұл жерде 2 тон тыңдалады, бірінші тон жақсы естіледі. Екінші нүктесі аорта қақпақшасы. Аорта қақпақшасы оң жақ төстің маңынан, оң жақ төстің екінші қабырға аралықта тыңдалады. Тыңдау кезінде 2 тон тыңдалады, екінші тон жақсы естіледі. Ал үшінші нүктесі өкпе бағанасының қақпақшасы. Бұл сол жақ төстің сол жағынан екінші қабырға аралықта тыңдалады. Тыңдау кезінде 2 тон тыңдалады, екінші тон жақсы естіледі. Төртінші нүктесі үш жармалы қапақшаларынан тыңдалады. Ол төстің семсер тәріздің егізінен тыңдалады, және де 2 тон тыңдалады. Тыңдау кезінде 2 тон тыңдалады, бірінші тон жақсы естіледі. Бесінші нүктесі төстің сол жағынан 3-ші мен 4-ші қабырғалардың жанасқан жерінен тыңдалады. Және де тыңдау кезінде 2 тон тыңдалады, екінші тон жақсы естіледі. Бесінші нүктесін аортаны қайта тыңдалу деп аталады, немесе Боткин Эрборн нүктесі деп те аталады. Қорытындылай келіп, жүректің тондары ритмді, ырғақты, ешқандай патологиялық жағдайлар байқалмайды.